Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай, жақсыздар ма, амансыздар ма? Қалқылықтарыңыз жақсы ма, қаз жанашырлары? Мына көп қаз жайлы көп информация түсіп жатыр, есіпте жатырмыз қазды ұстағалы. Қазды ұстап көрмеген, қазды түсінбейтін адамдар андай қылып айтады да қазды. Саляқ құс деп атады жаңағыдай. Біреу жаңағыдай есі дұрыс адам қаз асырамайды. Қаз жалпы құс емес құс деген сияқты әңгімелер айтып атады. Бұл видеоны түсіріп отқан себебім осы видеоны көріп атса да сол адамдардың өзі түсінер. Қазды бұрыннан ұстап кеткен адамдар олар түсінеді, біледі қазды. Бұл қаздар жалпы баспен жұмыс жасайтын құстар. Адамнан да қатты баспен жұмыс жасайды десем де артық емес. Адамнан артық жасамаса кем жұмыс жасамайды баспен болады. Мына қаздардың ішінде де қаз болады десіпейтін, қаздардың бәрі бірдей бола бермейді. Жұмыртқа туғыш қаздар болады породасына қарай. Сосын балапан басуға бейім қаздар болады. Сосын балапан басуға бейім емес қаздар болады. Ал мына видеода түсіп тұрған холмогорский қаздар, бұлар балапан басуға бейім қаздар. Балапан үшін жанын беретін қаздар, былайша айтқанда. Мына жатқан аналық басып шыққан, бірақ мынау өзінің балдары емес, индоводканың балалары да, үйректің балапандары. Индоводка үйректің балапандары. Өзі басып шықты, өзі бауырына алып, бағып отыр, қайта-қайта бұл роликке түсіп отыр бұл балапандар. Ал мына жағында тұрған аталық су ішіп тұрған. Яғни айтайын дегенім, баспен жұмыс жасайды деп жатқаным, бұлар деген басуға бейім қаздар болғасын. Осы үш аналық басуға бейім қазды, балапан үшін жанын беретін қаздар үшеуі де. Сондықтан да қазды жаман, қаз құс емес құс деп жатқан адамдарға айтарым, мінекей дәлел ретінде түсіріліп жатқан видео. Мынау өзінің балапандары емес, енді отырған балапандар. Бірақ кәменке бір балапанды ұстайтын болсам, мына аталық маған секрет қызғанып балапанды. Балапан десе жанын береді мені. Бір семестіп анау, үш аналық бір аталық. Осы бір семестіп а, осы балапандарды бағып жүр ғой айтқанда. Шығарған аналық, мына аналық түрі айтып тұрған шығар. 35-36 күн жатып шығарған аналық. Мынау соның аталығы 90-дық қалма көріскен. Ошым осы бір семестіп ба, осы балапандарды бағып жүр. Не итке бермейді, не қарғаға бермейді. Мінекей мына төбесі ашық мынаның. Мінекей ешқандай қорғаныш ештеңе жоқ. Қарға алайын десе спокойно алып кетеді балапандарды. Бірақ балапандарымыз түгел аман есен міне бауырында қасында жүр балапандар. Осы аталықтың, осы аналықтардың арқасында біздің жұмысымыз тек осы балапандарға жемін береміз, суын береміз болды. Қалғаны осылардікі. Осылар өздері қорғайды, өздері бағады, мінекей. Ешқандай да қорқыныш, ештеңе жоқ. Өзге адамды да жақындатпайды, өзге адам түгіл, мінекей, мен өзімді жақындатпай тұр балапанға, аталық. Сондықтан да ешқандай қорқыныш ештеңе жоқ. Мына қазды жаман деп атқан адамдар кішкене көріп біліп қарасаңыздар түсінесіздер қазды. Индоводка, даже индоводканың өзі мынандайға бақпайды өз балапанын. Менде бар индоводкалар. Индоводканы талай шығардым балапанды. Қарғаға беріп қойды, мысыққа беріп қойды балапандарын. Ал мына қаздар никак, былай жалпақ тілмен айтқанда никак бермейді аталықтар. Жанпейдалыққа шейін барады ғой балапан үшін. Мына өзінің балапаны емес, өзінің балапаны болса вообще мен мына шарбаққа кіргізбейді мыналар. Сондықтан түсіріліп жатқан ролик, мына жігіттер, азамат, азаматшалар, мына қайта-қайта қазға тілін тығып жүрген адамдар, көріңіздер, біліңіздер. Мына үш аналық, мына аталық төртеуі осы балапандарды бағып жүр, мына аналыққа көмектесіп.